Батыс Қазақстан облысының орталығы Оралда бүгін шерлі шежіре аманататты халықаралық форум басталды. Саяси қуғын-сүргін құрбандарын еске алуға арналған тарихи тағылым өткенге тағзым жобасы аясында ұйымдастырылған бұл шара мемлекеттік хатшы Гүлшара Әбдіқалықованың қатысуымен өтті. Ақжайық өңіріндегі меншікті тілшіміз Ардақ Айбарұлдан әңгімелейді. Форум жұмысы Орал қаласының мұнайшылар аллеясындағы саяси қуғын-сүргін құрбандарына арналған ескерткішке гүл шоқтарын қоюдан басталды. Қылышынан қан тамған кеңестік жүйе кезіндегі нәубеттің салдарынан 100 мыңдаған қазақ репрессияға ұшырап, 25 мың адам атылып кетті. Осылайша ғасырлар бедерінде түрлі зұлматтарды бастан кешірген халқымыз сүт бетіндегі қаймақтарынан, ұлт зиялыларынан айырылды. 1920-1950 жылдары кеңестер одағында миллиондаған адам қуғын сүргінге ұшырады. Олардың қатарында ұлттық рухты оятқан алаш арыстары мен тұтастай қазақ зиялылары құрбан болды. Үздіксіз жалғасқан саяси науқандар мен қанды қасаптардан есін жия алмай жатқанына қарамастан қазақ халқы тағдырдың тәлкегіне түскен барша ұлыстарды бауырына басты. Форум барысында Батыс Қазақстан облысының тарихы, жасампаздық пен жетістіктер жолы атты құжаттық экспонаттық көрме ашылды. Онда сонау сарматтар заманынан бастап бүгінге дейін аралықты қамтитын құнды құжаттар мен сирек кездесетін жәдігерлер қойылған. Ал Бөкей ордасының тарихы өз алдына бір бөлек әңгіме. Себебі Бөкей ордасының Қазақстанның халқымыздың дамуына қосқан ерекше үлесі бар. Бірінші еуропалық білім қазақ жастарына осы Бөкей ордасы арқылы келген, бәріміз білеміз. Жәңгір ханның еңбектері мектептер ашып, өнерге шақырып, білімге шақырғаны халқымызды. Мемлекеттік хатшы Гүлшара Әбдіқалықова түстен кейін сол Бөкей ордасы ауданына ұшып кетті. Ол ертең Алаш орданың батыс бөлімінің орталығы болған Жымпиты ауылына барып, бірқатар шараларға қатысып, жергілікті халықпен кездесу өткізеді деп жоспарлануда. Ардақ Айбарұлы, Болат Жарылғасов, Қанат Махмұтов, Оралдан.